Бір ел, бір кітап акциясы аясы бойынша келесі кітап топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Жазушы, драматург Дулат Исабековтың «Жеті желкен» кітабына гуманизм, адамдар бойындағы ізге қасиеттер, жеке тұлғалар тағдырына құрылған пьесалары енгізілген. Қазақтың белгілі ақыны, Қазақстан Республикасының мемлекет сыйлығының лауреаты Ұлықбек Есдәулеттің «Пьес» кітабына 1988-2000 жылдары жазылған «Ел мен жер», «Заман мен қоғам», «Табиғат пен махаббат» туралы лирикалық, әлеуметтік-философиялық жыр толғамдары енгізілді. Ақын тың ізденістерге барып, өлең өнерінің соны қырларын аша түскен. Кітапта оқырманның ойы мен сезіміне қозғау салар әсерлі, өзекті өлеңдер жеткілікті.